Білім мекемелеріндегі қаржы жымқыру және сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Бұл тақырып Екібастұз қаласының білім мекемелері басшылары және есепшілерімен болған кездесуде талқыланды. Және осы мақсатта облыс орталығы Павлодар қаласынан бір топ мамандар келді. Павлодар облысы бойынша тексеру комиссиясының мүшесі Айнұр Мұратованың айтуынша, өткен жылы білімді ұлт сапалы білім беру ұлттық жобасы шеңберінде бюджет қаражатын мемлекет активтерін жоспарлау мен пайдаланудың тиімділігі мәселесі бойынша мемлекеттік аудит жүргізіліпті. Оның қорытындысы көңіл көншітпейді. Тексеріспен білім беру саласының 17 мамандандырылған мекемелері қамтылды. Онда тексерілген бюджеттік қаржы көлемі 13 миллиард 97 миллион теңге, заңнама нормалары бойынша 5 миллиард 989 миллион теңгені игергенде бұзушылықтар анықталды. Немесе тексерілген қаржының 45,7% игеру кезінде заң бұзушылықтарға жол берілген. Мемлекеттік аудит қорытындысы бойынша мынадай жүйелік бұзушылықтар мен кемшіліктер анықталды. Жоспарлау кезінде 63,8 миллион теңге мөлшерінде бюджеттік қаржы артығымен жоспарланған. Бұл қаржы басшының ақпараттық технологиялар жөніндегі орынбасары штаттық бірлігінің жалақысын төлеуге қарастырылған. Ал бұл штаттық бірлік білім беру мекемелерінде мүлде қарастырылмаған. Тағы бір жүйелік заң бұзушылықтар мектептерімізде жүргізілетін күрделі жөндеу жұмыстары кезінде анықталған. Тапсырыс берушілер жұмыстардың шамадан тыс көлемі мен материалдардың құнына артық ақы төлеу, білім беру ұйымының жобалық сметалық құжаттамасының нормативтерін, прескуранттарын сақтамауы, тапсырыс берушінің орындалмаған жұмыстар мен қызметтер көлемі үшін төлем жасауы сияқты бұзушылықтар жиі кездесуде, деп атап өтті Анар Кенжеғызы. Бұдан басқа бухгалтерлік есепті жүргізу, мемлекеттік сатып алуларда және ұстаздардың жалақысын есептеуде көптеген бұзушылықтар анықталған. Балабақшылардың бірінде жұмыстан шығып кеткен жұмыскерге негізсіз еңбекақы төлеп отырған. Үзінді көшірмелері бар жалақыны есептеу бойынша есеп айырысу төлем ведомсын алу жолымен балабақша жұмыскерлеріне еңбекақыны артығымен төлеу фактісі де белгілі болды. Павлодар қаласындағы бір балабақшада жұмыстан шығып кеткен жұмыскерге зейнетақылық, әлеуметтік және медициналық сақтандыру төлемдерін төлеген. Қортында келе Айжан Кенжеғызы, болған бұзушылықтардың барлығы кәсіпорын, ұйым, мекеме басшылығы тарапынан тиісті бақылаудың болмағанынан, лауазымды тұлғалардың өз міндеттеріне жосықсыз қарауынан, ішкі бақылаудың жоқтығынан, бухгалтерлік есепті жүргізудегі сауатсыздықтан орын алғанын атап өтті. Ал енді бұл тексерістерді жүргізген мемлекеттік аудит департаменті болса, осындай қаржылық бұзушылықтарға жол берген басшылар мен лауазымды тұлғаларды әкімшілік жауапкершілікке тарта алатын мекеме. Тәжірибеге сүйенсек, сіздердің мекемелеріңіз мемлекеттік сатып алулары бойынша жасалынған келісімдер бойынша талап арыз жұмыстарын жүргізбейді. Осыған байланысты сотқа шағымды уақытында бермегендер үшін бізге директорларға қатысты әкімшілік іс ашуға тура келді. Салынатын әкімшілік айыппұл көлемі 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде. Бұл мәселе көбіне жөндеу жүріп жатқан мектеп балабақшаларда туындауы мүмкін. Жөндеу жүргізіп жатқан кәсіпорын кестеден қалып жатса, тапсырыс беруші 30 күннің ішінде сотқа талап арыз беруге міндетті. Тек осылай ғана білім мекемелерінің басшылары өздерін қорғай алады. Керісінше жағдайда әкімшілік айыппұл арқалайды. Сонымен бірге бухгалтерлік есепті дұрыс жүргізбеу, бұрмалау орын алса, бухгалтерлерде әкімшілік айыппұл төлеуі мүмкін. Бірінші басшы тек атқарушылық, әкімшілік қана емес, қылмыстық жауапкершілікке тартуларыңыз мүмкін. Жақында біздің материалымыз бойынша ашылған іс бойынша бір балабақшаның бухгалтері мен басшысы 8 және 9 жылға бюджеттік қаржыны жымқырғандар үшін сотталды. Жиналған білім беру мекемелерінің басшылары мен есепшілері штаттық бірлікке заңгерді енгізсе екен деген тілектерін білдірді. Облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Әлия Аубакирова бұл өтінішті еліміздің оқу-ағарту министрлігіне жеткіземіз деп уәде берді. Сонымен бірге сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында облысымызда білім беру объектілеріндегі бірыңғай цифрлық есеп пилоттық жобасы қолға алыныпты. Оны Павлодар облысы әкімдігі мен Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Павлодар облысы бойынша департаменті бірлесіп жүзеге асыруда. Бұл жоба сыбайлас жемқорлықтың алдын алып, білім беру саласындағы бюджет қаражатын жымқыру себептерін жоюға бағытталған.
Пилоттық жоба аясында ақпараттық жүйенің функционалын кеңейту жоспарлануда. Атап айтқанда жалақының 50%-ан асатын аванстарды төлеу фактілерін бақылау және бұғаттау тетігі, педагогтар мен басқа да қызметкерлердің жұмыс сағаттарының асқан лимитін шектеу, сабаққа қатысуды бақылау жүйесі мен интеграциялау арқылы қызметкерлердің уақытын есепке алу табелін автоматты түрде қалыптастыру, қазынашылық есептілік нысандарын тікелей ақпараттық жүйеге жүктеу және тағы басқа функциялар енгізілетін болады.